Егер Аллах сенің қажетіңді өтеуін қаласаң, яғни қазір неге қатты қажет болып, мұқтаж болып жүрсің, соны орындауын қаласаң, сен біреудің қажетін өте. Сондай сөз бар, я, егер де сен бір мұқтаж адамның сенен кеп жәрдем сұрап тұрған сондай бір адамға көмектесетін болсаң, яғни біреудің қажетін өтесең, Алла сенің қажетіңді өтейді. Жақында менде осындай жағдай болды да, менен осы бір контентке байланысты бір кісі сұрады, қалай жасауға болады деп. Енді мен іштей, менде сондай нәпсі болады ғой, енді бізде сондай бір ой келді да, мен неге бұның бәрін, бұл фишканың бәрін неге тегін айтуым керек, бұның бәрін мен сатып алдым ғой деген. Іштей тұрдым да, ладно, Алла разылығы үшін енді оған қажет болып тұр ғой деп көмектескен болатынмын. Представляете, көп ұзамай бір күннен кейін Аллах тағала менің қажетімді өтеп қойды ғой. Вот осындай жағдай шынында да болады. Бір күні өтпей менің Аллах қажетімді өтеп қойды. Сондықтан егер сіз Аллах сіздің қажетіңізді өтеуін қаласаңыз, сіз біреудің қажетін өтеп бастаңыз.